Ассалаумағалейкум, құрметті боксер қауым және Қолғап YouTube каналының көрермендері. Бұл енді шынымен тарихи шығарылым, себебі нағыз чемпион чемпион емес, нағыз чемпион Теренс Кроуфорд. Жартылай орта салмақтың абсолютті чемпионы Теренс Кроуфорд Эрл Спенсті 9-шы раундта уақытынан бұрын жеңген болатын. Ол ештеңе емес, құрметті ағайын, ешқашан жеңіліп көрмеген, жауырыны жерге тимеген, бір рет нокдаунға түспеген Эрл Спенс осы жекпе-жекте тіпті 3 рет нокдаунға түсті. Бірақ барлығын рет-ретімен айтайық, біз отты шығарылымызды бастайық. Әдеттегідей жекпе-жек мен болжаған сарында басталды. Эрл Спенс өзінің мықты джебмен және ішке жасаған соққылармен, жақсы комбинациялық соққылармен жекпе-жекті бастады. Дегенмен Теренс Кроуфорд 2-ші раундтың өзінде жақсы контратакамен Эрл Спенсті құйрыққа отырғызды. Эрл Спенсом и с Кроуфордом. Оу, первый нокдаун во втором раунде оформляет Теренс Кроуфорд. Онымен қоймай, Теренс Кроуфорд 7-ші раундта оң жақтағы апперкотпен Эрл Спенсті ұстап, 2-ші рет нокдаунға жіберді. Два нокдауна оформил Теренс Кроуфорд в этом. Одан кейін дәл осы 7-ші раундта оң қолмен жасалған хукпен Теренс Кроуфорд 3-ші рет Эрл Спенсті нокдаунға жіберді. Просто прекрасная работа по этажам. Енді менің жеке ойым, Эрл Спенс 3 рет нокдаунға түскеннен кейін оның бұрышы, яғни командасы бұл жекпе-жекті тоқтатады деген ойда едім. Бірақ бұл өмірде барлығы біз ойлағандай болмайды екен. Сонымен 9-шы раундқа дейін жеткен жекпе-жекте әбден әлсіреген Эрл Спенс Теренс Кроуфордтан жақсы бір джеб өткізіп алып, одан кейін комбинациялық соққыларды жасап жатқан кезде төреші бұл жекпе-жекті аяқтады. Эрл қандай соққылар жіберсе де, мұны қараңыз. Кетті, алдыға кетті, болды. Иә. Оу, аяқтау керек шығар. Болды, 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 бітті. Сонымен, құрметті ағайын, жартылай орта салмақтың сұлтаны, әлем чемпионы, 4 белбеудің иесі Теренс Кроуфорд атанды. Жартылай орта салмақта әлемнің абсолютті чемпионы Теренс Кроуфордқа жанкүйер болған барша ағайынды шын жүректен құттықтаймын. Жекпе-жек бойынша өзінің пікірлеріңізді міндетті түрде төменге жазып өтіңіздер. Лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Тіркеліп қойыңыздар. Ең бастысы, жеңісті күндерде бірге жолығайық.